Біздің жұмыс жасау жоспарларымыз ең біріншіден енді түрмелер көбінесе болады. Бірден келіп оларға проблеманы айтпаймыз. Олармен бірінші танысамыз, өйткені біз мына жақтан теолог ретінде барамыз, кейбірлер имам ретінде барады. Дәріс өткізіп, жайлап-жайлап сұхбаттасамыз. Сол сұхбаттың арасында олар өздерінің жаңағы ауру сұрақтарын қоя бастайды. Ауру сұрақтарының көбінесе ақида мәселесінде, Алланы тану мәселесінде. Проблемлі мәселе сол ақида, сенім. Яғни Аллах Тағала қай жерде, немесе Аллах Тағаланың сипаттары мәселесінде, Аллах Тағаланы қалай сипаттау керек екен. Осының барлығын біз тек қана дәлел ретінде, яғни Құранда және хадисте қалай келеді, солай жауап беруіміз керек. Өйткені оның жауаптары тек қана сол жерде. Солай жауап берген кезде ғана адамның ауру сұрақтары жойылған кезде ғана адамдар тура жолға келе бастайды. Яғни ашыла бастайды. Соған қанағаттарлық жаңағыдай жауаптар алған кезде жол ашыла бастайды. Ары қарай онымен жұмыс жасау оңай болады.